Ерте-ерте ертеде ата мен әжей болыпты. Әже бауырсақ пісіріп, терезе алдына қойыпты. Ата апамнан қашып кетейін. Сонда олар мені жемейді. Бауырсақ, мен сені жеймін. Қасқыр мені жемеш. Мен саған өлең айтып берем. Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым. Еді сенен де қашам. Бауырсақ, мен сені жеймін. Қоян мені жемеш, мен саған өлең айтып беремін. Ата апамнан қаштым, қасқырдан да қаштым, еді сенен де қашам. Бауырсақ, мен сені жеймін. Аю мені жемеш, мен саған өлең айтып берем. Ата апамнан қаштым, қасқырдан да қаштым, қояннан да қаштым, еді сенен де қашам. Бауырсақ, мен сені жеймін. Түлкі мені жемеш, мен саған өлең айтып берем. Ата апамнан қаштым, қасқырдан да қаштым, қояннан да қаштым, аюдан да қаштым, еді сенен де қашам. Бауырсақ, әнің жақсы екен, тұмсығыма шығып айтшы. Түлкі мені жемеш, мен саған өлең айтып берем. Ата апамнан қаштым, қасқырдан да қаштым, қояннан да қаштым, аюдан да қаштым. Бауырсақтың дәмдісін